Бүгін төрткіл дүние асыға күткен төрт жылдықтың басты додасы 33-ші жазғы олимпиада ойындары басталады. Қазір әлем назары Парижде. Жаханның 10 мыңнан астам спортшысы Франция төрінде бас қосып, өзара мықтыларды анықтайды. Олар 32 спорт түрінен 329 медаль жиынтығын сарапқа салмақ. Арғысын Мерей Қанапи айтып береді. Бұл олимпиада бұрынғыдан өзгерек. Тарихта тұңғыш рет Париждегі жазғы ойындардың ашылуы стадионда емес Сена өзенде өтеді. Онда әр ұлттық құрама жеке қайыққа мініп, бірден соң бірі шерулетеді. Жиында көк байрағымызда боксшы Асланбек Шымбергенов, жеңіл атлет Ольга Сафронова бастап шығады. Қазақстандық спортшылардың алғашқы легі олимпиада қалашығына жайғасып, қызу дайындықты бастап кетті. Қазіргі таңда спортшылардың жартысына жуығы олимпиада қалашығына келіп орналасты. Өйткені әр спорт түрінің кестесі, жарыс кестесі әркелкі болғандықтан, олар әр бас тренердің жоспары бойынша өз уақытымен келетін болады. Сондықтан ерте жарысты ерте бастайтын командалар келіп жатыр, жарысты кешірек бастайды. Мысалы, палуандар, олар кешірек жарыстың екінші жартысында, олимпиаданың екінші жартысында келеді. Әзірге олимпиада алауы жанбасада алғашқы спорттық сайыстар басталып кетті. Кеше жарыс жолына садақшыларымыз шықты. Отандастарымыздың арасынан Дәулеткелді Жаңбырбай 22-ші, Ильфат Абдулин 29-ші, Александр Еременко 59-ші орынға жайғасты. Енді турнир кестесі жасақталып, плей-оффта кездесетін қарсыластар анықталып. Сондай-ақ дзюдошылар мен боксшылардың да алғашқы қарсыластары белгілі болды. Олар ертеңнен бастап өнер көрсетеді. Енді бірінші күннен бастап айтып отырмыз. Өздерімді бірінші кезекте мықты сезінімдер жыл бойы осы жасқа дайындалды. Сөзеттен өз-өзіне сеніп, өзін жеңген адам басқалар тежемеді. Олимпиада ол басқа жарыс. Әлем чемпионаты емес, Азия чемпионаты емес. Бұл спорттың ең биік шыңы. Сөзеттен боксшыларымызды психологиялық тұрғыда жасқа дайындап жатырмыз. Дөбірлі додада ел атынан 80 атлет спорттың 25 түрінен сынға түседі. Лицензия саны 92. Олимпиада ойындарының ресми ашылуы бүгін сағат 21:55-те басталады. Оны Хабар және еларна телеарналары тікелей эфирде көрсетеді. Жазғы ойындар 10-тамызға дейін жалғасады. Мерей Қанапия, 24 кезет.